Гардиан космонавтика тарихындағы елеулі оқиға туралы жазады. Өткен аптада ғарыш аппараты алғаш рет кометаның беткі қабатына қонған болатын. 12-ші қараша күні Розетта зондынан бөлініп шыққан Филилендер модулі Чурюмова-Герасименко кометасына қонды. Бұл сапарға дайындық жұмыстары осыдан 10 жыл бұрын басталған болатын. Бұл іс күн жүйесі мен кометалардың планета құрудағы рөлін анықтау мақсатында жүргізілді. Алайда 15-ші қараша күні Астана уақыты бойынша 5:36 түсірілген модуль хабару шарсыз кетті. Құрылғы ыңғайлы жерге сәтті қонғанымен гарпун зәкірлері істен шықты. Осының кесірінен екпінін тежей алмай ғарышқа кері серпілген аппарат бір шақырымға алыстап 2 сағаттан кейін басқа жерге қонды. Бұл жолы да филайы кері серпіліп кейін кометаның бетінен орын тепті деп түсіндіреді журналист Стюарт Кларк. Мамандар дерегінше филайы аппараты қазір көлеңкелі тұста орналасып бір жағына қисайып қалған көрінеді. Гардиан басылымы күн сәулесі Өлесінен қуат алатын зондтың аккумуляторына жан бітіру үшін кемінде 6-7 сағат бойы күннің көзінде тұруы керектігін жазады. Бірақ құрылғы қонған жер көлеңкеде орналасқан. Бұл нүктеден күн өз сәулесін бар болғаны сағат жарым уақытқана төгеді екен. Басқару орталығындағылар модульді орнынан аударып, батареяларын күнге қаратуға бар күшін салуда, деп жазады мақала авторы. Британдық Independent басылымындағы Эндрю Джонсонның мақаласынан Мекке қаласына төнген қатер туралы оқи аласыздар. Мұхаммед пайғамбар дүниеге келген қасиетті мекенді қиратпақ болғандар оның орнына мәрмәр тастан королге арналған зәулім сарай салмақ ниетте. Құны бірнеше миллиард фунт стерлинг тұратын бұл жоба аясында осыған дейін мұсылмандар қаласындағы жүздеген тарихи ғимарат бұзылып тасталған болатын. Осыдан бірнеше жыл бұрын басталған бұл жоба Масджид Аль-Харам үлкен мешітті ұлғайтуды көздейді. Мұндағы мақсат саны жыл сайынғы қажылық кезінде көбейіп, миллиондап саналатын мінәжат етушілер үшін барынша жағдай жасау болып отыр. Вашингтондағы парсы шығанағы істері жөніндегі институттың деректеріне сүйенсек, Меккеде мыңдаған жылдар бұрын салынған ғимараттардың 95% сәнді сарайлар мен қонақ үйлерге, қала берді сауда орталықтарын салу мақсатында сүріліп тасталған екен, деп жазады Джонсон. Есте жоқ, ескі замандардан бері келе жатқан ғимараттарды қирату ісіне қарсылық білдірушілер ел билігінің жазасынан қорқып, өз пікірін ашық айталар емес. Исламның уахабиттің тармағын қатаң ұстанатын Сауд Арабиясы елінде әлдебір затқа немесе әулиелерге табынып зиярат етуге қатаң тыйым салынған, деп түсіндіреді мақала авторы. Әлемдегі ең бай лаңкестік ұйымдар белгілі болды. Forbes журналының израильдік редакциясының дерегінше, ислам мемлекетінің халифасы Абу Бакра Әл-Бағди шалқыған бай террористік ұйымдардың көшін бастап тұр. Бұл туралы Ләштампы газетінде жарық көрген Маурицио Малинаридің мақаласынан оқи аласыздар. Рекордтық деңгейдегі халифтің қазынасынан кейін екінші орынға табан тіреген Хамас колумбиялық баскесерлердің алдында тұр. Бұл ұйымның әлеуетінің әлсіреуіне қаржыландыру көздерінің қысқаруы себеп болса керек. Бұдан кейін Бока Харам бастаған лаңкестік ұйымдар дәулеттілердің тізімін өзара бөлісіпті, деп баяндайды мақала авторы. Жер бетіндегі ең бай лаңкестік топтардың тізімін жасақтап шыққан Forbes журналының израильдік редакциясы қажетті деректерді әлемнің барлау қызметтерінен алған екен. АқШ қаржы министрлігінің мәліметінше, ислам мемлекеті қажетті қаржыны Сирия мен Ирактағы мұнай өндірісінен алады. Мұнай кеніштерінен түсер қаражат күніне 1 миллион долларды құрайды. Америкалықтардың ұялы телефонын АқШ тыңшылық бағдарламасы пайдаланып отырғаны туралы Wall Street Journal жазыпты. АқШ-тың әділет министрлігі ұшақ борттарында орналасқан арнайы құрылғылар арқылы мыңдаған телефондардан өздеріне қажетті ақпаратты ала алады. Бұл жұмыстар қылмысқа қатысы бар күдіктілерді жоғары технологиялық құрылғыларды пайдалана отырып іздеу шаралары аясында іске асырылады. Дегенмен бұл іздеу жұмыстарында еш кінәсі жоқ бейбіт америкалықтар да қамтылып отыр, деп жазады автор. АқШ маршалдар қызметінің бұл бағдарламасы шама мен 2007 жылы қолданысқа берілгенін еске салады. Бұл бағдарлама кемінде астаналық аймақтың 5 әуежайынан көкке көтерілген Cessna компаниясының ұшақтарына орнатылған. Автор бұл ақпаратты осы бағдарлама туралы білетін тұлғалардан алғанын жеткізіпті. Ұшаққа орнатылған бұл құрылғылар ірі телекоммуникациялық компаниялардың мұнарасына ұқсайды. Осы мұнараларға алданып қалған ұялы телефондардан тараған ақпараттарды іздеу қызметі кеңінен пайдаланылады, деп түсіндіреді басылым. Бұл тың технологияның басты мақсаты тергеуге алынған, соның ішінде қашқын қылмыскерлер мен есірткі саудагерлерін анықтау болып отыр.